Ассаламу алейкум. Бүгінгі дәрсіміз теріні тазалаш моладжасы, яғни адди тілде біздің халқымыз чистка дейшады. Ва пилинг білан қолашыды түшіндіріп беремін. Чистка өзі көпчілі ойлашады ке, хамма юз терісі деген мамаланы халқы берады. Леген бұ натуры. Чүнкі натуры чүнча болған сабап, сілайым кенчәлі косметология кәсбіне егерләп, бірінші қадаймын қойваткенде, бірінші приемеліге кеваткен мүнчөзліге чүнтіріп барыш ішларын тоғыра олы баршылы кере. Чистка деп келшәді, яне терімі тазалаш. Тазала берин дейшәді. Тазала берин дегенде, яна көп түшінші хата болады ке, үгірілерім әм кетәді, дағыларым әм кетәді деп, натуры хайалге башады ке, ойлышады, тері тазалаш, терін хама мамаларын халқы берады. Йоқ. Біріншіден, бізді тор түшінтішіміз керек болады. Юз терісіні тазалаш, бұл гигиеник моладжа деп қысапланады. Яни, қара нұқталчалады, жыравиклер дейлады. Шуланы бізді тазалап, кейін керек болса, теріні сұфатыны яқшылаш мақсады де пилинглер білін файдаланамыз. Пилинглері ма? Бұ химиявей кислата. Яғни бізі біліп тұрып, керелі миярды теріге күйдіріш тасырыны берамызы. Лекен бұ контрол қылынадыған тасыр болады. Шүнчін, юз терісіні тазалап, хамды пилинглер білін давалаш моладжасын отқысей, анчы теріні сұфатыны яқшылаймызы. Шүнчін, хар дайым, айнақсы, юзуды құсын бұзар, яш қызларымыз, оғыл боларымызға көп мұрачат қылышады. Балаға дәвірге өтіш байтыда әм көп үгірейлі құсын бұзарлы юзге ташады. Орымы, шүппайтты өлі оналар бен кеген қалды, оғылымы яке қызымы юз терісін тазалап қойым, әне үгірейлі чықпаты деген мұрачат бен ярдам сорашады. Шында бізі тоғыры тақылып қылшымыз керек. Бұ тер юзіге хақаттан қам гигиеник процедура, яғни юз терісін тазалаш керек ме, яғни давалаш керек ме. Шыны тоғыры тахлил қылып, анамыз алып, кейін протокол бойынша, мәне давалаш протоколы бойынша тоғыры түшіндірішіміз керек болады. Деме, бірінші халатлады нима қолымыз, екінші халаты нима қолымыз. Чүнкі битті чистка, яғни терінің тазалаш, яғни битті пилинг білен, біз хама маманы халқыламаймыз. Чүнкі өзілі біләсілі, еліге, яғни али давамыда, айла давамыда, юз тері білен, мамасы білен, юрген, и бірденге біттікті процедурады қатты мөджізі күтішмесін. Шыны хар дауымсылаге талапым шуки, тоғыры жоналтырып, тоғыры түшіндіріш ішларын абарсайлы, ішіләнен рауачыны, яне результатыны яқшы алып барысылы. Демек, чистка бұл, яна қайтарып отаман, тері тазалаш, маш қара точкалы, жыравикланы асасан, пешені, бұрынды, дахан қысымыды көп үшірейді. Шу қолатылады, юз терісін тазалысы болады. А пилингләні, теріні сұфатыны яқшылаш мақсады. Чүнкі теріміз бір айда бір мәтті яңгіләніш болады. Чүнкі бізді мода алмашыну процесіміз бар. Тері алмашыну бұзылыш қолатылары да көпінші ішке бізді шамалашлы, гармон бұзылышлады, ва хақызы, натуры хайатты алып баш тарзыды, бізді тері яңгіләнеші бұзылады процесі. Демәк, пилинг тері, яна қайтар бұтамы, пилинг тері сұфатын яқшылашты, ярдан берады. Қошымчы, құсын бұзарланиям, давалашты жүдейям, кен қолланылады, яны эффективностіні ашырады. Шүнчін, бізді бай еткенімдегі, юзді құсын бұзар бар қызларымыз, оғыларымыз келіп мұрачат қығанды. Бірінші талап бұ, яны үй парварышы. Чүнкі көпчілі үй парварышы үнші әйті бар бермейді. Фақат кені косметолог өзі тұзады берады, өзі мөджізі қыберады ян түшінчәлі бүлләйім қамасы натуры болады. Яны бұдды айнасы құсын бұзарлан давалашты, екі таманламы яндашу керек. Яны үлі тамандан, мүджазылы таманда үйдегі парварышы өзіні болышы шарт. Чүнкі көпчілі яна қайтарамын бұл пунктке етібар берішмейді. Кейін сіз өзіз қолыдген моладжаларызден біргәлейді алып баршызы, нәтижесі, қанақ, қайсы дәрежегі көталышынан, қамасын түшіндір барсезгені, кейінгіні ұжы ішізі янайым-янайым эффектіні ашырып, өзізден зор косметология мұтақасы сұфаты дейім, өзілінен ғачып бересілі. Демәк, қазір қама түшіндіргенлерімі, яне юз терісін тазалаш қамда пилингі қолланылшыны, аз амалияты өтіп, көрсатып, яна қошымчы түшіндіріп беремі. Юрейлі.
Демак, бүгінгі мавзу бойынша, яғни құсынбұзарлан дауалыш, чистка, яғни юз терісін тазалаш ва пилинг мавзусыға дайыр, мана біза көрватканымыз юз терісіні халатыды. Демак, бұдты көруамызын ма, даған қысымда құсынбұзарларымыз бар. Бұрын ва пешена қысымыды жүдейім қора нұқталары көп, яғни яғ ажалышы көп. Тері түрі, бұл аралаш түрі деп қысапланады. Жүнге ерші, бізі қазір пилингі қолымызы. Бұнақы тошмалы, яғни құсынбұзарлы бар пайтты, ұмыман юз терісі тазалаш тәвсе етілмейді. Бірінші пилингі білен азгені дауалып, кейін кере болған қалатты, кейін терін тазалаймызы. Демек, бірінші қаладыған ішіміз, бұл қар дайым теріні яшылап тазалап алыш кере. Яғни мақсус тері түрге қарап, мақсус гелі бар, юз юадыған геліларымыз бар. Умуман сауын ішләтмеймізі, умуман сауын ішләтмеймізі. Үйге ем тәвсе бершіміз мүмкін, мәні шынақы қаладыла білім бізге мұрачат қылса, дәқанды айнасы қазір маскалы білін көпчілі мәні карантин қайдаларға амал қиген қалады маскалан тақып үйрамызы, үшінші қазір көп-көп шикаятлы мұрачатлы косметологлығы дәқан сақасыды чықпаткен құсын бұзырлығы. Қазір отқызадыған пилингларымыз шу құсын бұзырлан давалаш. Қар дайым етіп отымын, амалиотты, маскалан таққан қалды, чашылан еңген қалды, гигиені қойдаларге амал қиген қалды өткізамызды. Албатты, перчат қабылан ішіләш кере. Яқшылап үйіп, сіңдіріп, чүнке көпінші гелләді, геллән ішіде кислаталла болады. Бұлайым, бізге қошымшы ярдам сұфатыда қолланылады. Ады келмәс, айнықсы құсынбұзарлары бар, яғажалыш терілерімізді парваршыды. Юз юарген гелләді, әлбәтті кислатта босы, ала үстіге, ала нұр. Тазалып, сіңдіріп алдық. Енді юамызы яқшылып, тазалып, юш керіп, бітті гелі қалдығылары қалып кетіш керемес. Юз қанчалі тазы юылген босы, шүнчалі қолидген пилингларымыз, яғни кислаталарымыз құсынбұзарлан дауалашты, әнче яқшы нәтиже береді. Яғни ішіміз қылынген дауалаушы молажаларымыз, бемаларымызге яқшы эффектіні береді. Яқшылап құрытып оламызы, пилингдан ішіліп өткенде юз терісі құрық болыш кере. Чүнке су өткізу үшінліге білен кислатаны, яны құрық теріміз қаватларыға өткізуарышы мүмкін, яны бізі дауалаш орныге күйш қалатыны юзеге келтіріп қойшымыз мүмкін. Чүнке албатты пилингдан ішіліп өткенде юзі яқшылап құрытышымыз шарт. Демек, қазы бұлады,
зе, ишле там зе, яне хусун бузар даволаш учун пилинг, хамда йога ажалишни кемайтириш учун пилинг. Пилинглар хар хил бўлади, хар хил. Юзга тўғри баҳо бергандан кейин пилинг индивидуал танланиб олинади. Ҳамага алоҳида-алоҳида ўзининг кислота пилинглари қўлланилади. Озгина ачитради. Бу бизда ҳозир қўллаётганимиз, яъни пилинг хусунбузарларни даволаётганимизда албатта мавсумий, яъни енгил юзаки пилинглерни ишлатамиз. Бу қанақа пилинг ҳозир? Бу пилинг хусунбузарларни даволашда, умуман терини тез йоғланишидан, айниқса ҳозир юқорида айтиб ўтганимдек, маскадан ҳосил бўлган хусунбузарларни даволашда ишлатилган пилинг. Асосий буни компоненти салитсил кислотаси. Шунинг учун бу даҳан қисмига оқистали билан массаж орқали сингдириб борамиз. Ҳар доим пилинглар билан ишлатганда қўл бармоқларнинг йўналиши тепага қаратилган бўлади, пастга эмас. Чунки бу ерда бизда массаж чизиқларимиз бўлади, шу чизиқлар бўйича биз ишлашимиз керак бўлади. Ачишмаётдими? Ачишди, чидамли, оғриқли эмас. Тўғрими? Демак, яна иккинчи қаватини ҳам сурсак бўлади. Яхлаб сингдирамиз. Бор пилингларимиз фақат сурилиб, сургандан кейин юзга дарҳол юб ташлади. Бу ҳозир қўллаётганимиз жуда ҳам юмшоқ, лекин жуда ҳам даволаш хусусияти кучли бўлади. Шунинг учун бизга хусунбузарли юзи бор қизларимиз, ўғилларимиз мурожаат қилганда ням инобатга олиб ишлатишларни тавсия берасизлар. Демак, тепа қисмга умуман бошқа пилинг олдик. Бу юмшороқ таъсирга эга. Даҳанга сурганимизга қараганда бу юмшоқ таъсирга эга, чунки тепа қисмда, ўрта қисмда юзда умуман биз хусунбузар кўрётганимиз йўқ. Демак, муаммони умуман хусунбузарларни даволашда косметология томонидан бир марта бу пилинглар қўлланилмайди. Ҳар доим курс бўйича даволаш олиб бориш керак. Курс бўлади ҳаммада ҳар хил. Кимгадир 4 мартадан ўзи етарли, кимгадир 6 марта, лекин минимал курс бу 4 марта, максимал бу 8 мартагача, яъни терини ҳолатига, касалликнинг ҳолатига қараб биз белгилаймиз даволаш муддатини. Бир курсимиз, демак, 4 ёки 8 тагача процедураны ўзини ичига олган. Шуни ҳам биз ҳар доим тушунтириб боришимиз керак. Битта-иккитада результат кутмайлар, чунки хусунбузарларни даволаш бу узоқ масофага йугуриш, яъни қисқа масофага эмас. Ҳар доим озгина сабрли билан, ишончли билан ҳамда сизларга ёрдамлашиш ниятида бўлса, яъни уй парвариши билан ёрдамлашмоқчи бўлса, унда қўрқмай леченияга олиб, даволашга олиб ишлашинглар мумкин бўлади. Яна қайтариб ўтаман, биттада ҳамма масаланы ҳал қилиб бўлмайди. Яъни битта процедура муолажа билан
yuz terisini muammolarini hal qilsa bo'lmaydi. Bu ham terini davosi hisoblanadi. Chunki kosmetologiya bizda meditsiyani bir yo'nalishi hisoblanadi. Demak, hozir bu pilingni yuvib tashlaymiz va husnbuzarlarni davolovchi krem bilan yopib, shu bilan muolajamizni tugatsak ham bo'ladi. Keyingi darslarimizda onaxonlarimizni, opa singillarimizni yuz terisini qarishini sekinlashtirishga mo'ljallangan effektivli proseduralarni qo'llaymiz. Maslahat o'z kanalini kuzatib boring.